Елордада бір айға жалғасқан шахматтан әлем чемпионаты өз мәресіне жетті. Ересектер арасындағы ақтық ойында Қытай шахматшысы Дин Лижен ресейлік Ян Непомнишиді жеңіп 17-ші әлем чемпион атанды. Онда классикалық уақыт өлшеміндегі 14-ші партия 7-7 есебімен тең аяқталды. Ал блиц партияның шешуші ойында қытайлық ресей шахматшысынан басым түсті. Осылайша Дин Лижен осы турнирге қатысудан бас тартқан 16-ші әлем чемпионы Магнус Карлсеннің орнына жаңа әлем чемпион атанды. Жалпы жүлде қоры 2 миллион евро, чемпионат ақшасының 55% Қытай шахматшысының қанжығасында кетті. Елімізде осында чемпионаттың өтуі біздің әсіресе жас шахматшыларды үлкен ынталандырады. Біздің президент Қасым-Жомарт Кемелұлы үлкен қамқорлықпен қарайды шахматқа. Соның нәтижесі ретінде біз көріп отырғанымыз әсіресе жас өспірімдер арасында әлем чемпиондары шығып жатыр. Оның барлығы әрине үлкен еңбекпен келеді.